Қазақстанның дзюдо құрамасы Жапониядан кейін екінші сатыда тұр. Күншығыс елінің дзюдошылары осыған дейін 2 алтын, 3 қола медальді олжаласа, Қазақстан қоржынында 1 алтын және 1 қола медаль бар. Бұған дейін Елдос Сметов 60 келіге дейінгі салмақта топ жарып, олимпиада чемпионы атанды. Ол ақтық сында франциялық Михейдзеден басым түсті. Ал қоржынға қола медальді Ғұсман Қырғызбаев салды. 66 келіге дейінгі салмақта күрескен Ғұсман қола жүлде үшін болған белдесуде сербиялық Бучичтен айласын асырды. Ал Қазақстан құрамасынан кейін бір-бір алтыны медалі бар. Әзірбайжан, Канада және Өзбекстан құрамасы орналасқан. Сондай-ақ бүгін 81 келі салмақта Абылайхан Жұбаназар, ал әйелдер арасында 63 келіге дейінгі салмақта Есмегүл Күйеулова татамиге шығады.